Ассаламу алейкум, эфирде түнгі жаңалықтар топтамасы, студияда Мирлан Алтынбек. Бүгін облыс басшысы Бердібек Сапарбаев халыққа есеп берді. Қоныс спорт сарайындағы кездесуге 3000-нан астам адам жиналды. Тек қала тұрғындары ғана емес, 12 ауданның халқы да онлайн тәртіпте өңір жетекшісіне сұрақ қоюға мүмкіндік алды. Ақтөбенің жетістігі қандай? Нендей жоспарлар жүзеге асуы тиіс? Кездесуден Алтынай Сағындықованың репортажы. Облыс әкімі Бердібек Сапарбаевтың есеп беру кездесуін халық асыға күтті. Тұрғындардың бірлігі алдымен басқарма басшыларына сұрақ қойып, жауабы мардымсыз болғандықтан облыс әкімінің есебіне қатысты. Өңірде даму бар, бірақ әлемдік қаржы дағдарысы экономикамызға өз салқынын тигізген. Мәселен, өндірісте 259 миллиард теңгенің өнімі өндірілмеді. Бұл меженің тек 95,6%-ға орындалғанын көрсетеді. Сол сияқты инвестиция тарту 176 миллиард теңгеге азайды, ал жұмыссыздық деңгейі 4,9%. Әрбір өңірдің экономикасының негізі ол бюджет болып табылады. Бюджеттің негізі ол бюджеттің кірісі, яғни салықтарды мынау жинау міндеттерінде көрсетілген. Біздің енді қанша салық жинағанымызды келесі жылда біз ең кем дегенде облыстың бюджетіне 88 миллиард теңге салық жинауымыз керек. Оның енді жолдары бар. Ең бірінші жолы әзіргі есепте жоқ кәсіпорындарды, шаруашылықтарды, мынау бизнестің субъектілерін есепке алуымыз керек. Олар дер кезінде өздерінің салықтарын төлеу керек. Ақтөбе агломерациясына 73 елді мекен кіреді. Жоспар бойынша бұл жерлерде биыл 4 мектеп 2 балабақша салынады. 16 білім ордасы күрделі жөндеуден өтеді. Облыс әкімі Бердібек Сапарбаев мемлекеттік жеке меншік серіктестік негізінде салынатын әлеуметтік нысандардың құрылысы қарқын алатынын жеткізді. Биыл 29 жоба іске асырылады. Оның ішінде офтальмологиялық аурухана, қалалық балалар стоматология емханасы және жедел жәрдем ауруханасы да бар. Қазхром трансұлттық компаниясы жастар сарайын, Симписи Ақтөбе мұнайгаз акционерлік қоғамы шығармашылық үйін салса, кәсіпкер Глеб Шигельский хоккей модулін тұрғызады. Кәсіпкер Исламбек Салжанов облыстық тарихи өлкетану музейінің құрылысына атсалысады. Жергілікті кәсіпкерлердің ынтасын жұртшылық та қолдады. Все эти объекты будут построены вне бюджетных средств. Что касается... Ақтөбеде ауыл шаруашылығы саласы ақсап тұр. Әсіресе суармалы жерді пайдалана алмай отырмыз. Барлығы 27 мыңнан астам гектар жердің тек 47% қолданыста. Біздің әкімдердің өзі ұмытып кеткен, қай жерде қандай тоған болған, сол тоғанның қасында қаншама көкөніс егілген. Қазір соның бәрін қалпына келтіруіміз керек. Сол кезде мына жердегі суармалы жерлер көбейеді. Біз жалпы осы барлық мынау гидротехникалық сооружениелерді қалпына келтіру үшін, есептеу үшін, құжаттарын дайындау үшін облыстық бюджеттен 343 миллион қаржы бөлдік. Қазір енді біздің мына қызметкерлер осы жұмыстың барлығын осы жылдың июнь айына дейін аяқтау керек. Жер дауы да шешілмей тұр. Жер жекеге берілгенде қолына түскенін сатып алып, кейін оған мал жайып, егін салмай жүрген кәсіпкерлер де көп. Кәдеге жаратпағандардың ісі қатаң қаралып, барлығы 407 мың гектар жер қайтарылып, ауыл шаруашылығы айналымына берілді. Қарапайым тұрғындарды алған жерін сатып, пайда табуды әдетке айналдырған, банкке кепілге өтіп кеткендері де көп. Жеке құрылыс үйлерін салып жүрген. Бұл жерде де шын айту керек, ең бірінші бізде тәртіп жоқ, есеп жоқ, бақылау жоқ. 147 мың арыз бар. Бұндай арыз ешқандай облыста жоқ. Біздің облыста 843 мың ғана халық тұрады. Сонда былай есептесеңіз, әрбір 6-шы тұрғын арыз берген. Ол мүмкін емес қой. Ол 6-шы тұрғын ішіне бала да кіреді, ақсақал да кіреді. Ол деген сөз, ана біздің есебімізде тәртіп жоқ. Өткенде мен айттым, тек қана мына Ақтөбе қаласында жақында мемлекеттік инспектор тексерген кезде бір кісі 8 рет арыз берген. Сондықтан қазір біз енді бұл мәселені қолға алып жатырмыз. Қазір болады электронный учет.
Бүгін облыс әкімі Бердібек Сапарбаев білім, денсаулық сақтау, спорт салаларына қатысты атқарылуы тиіс жұмыстарымен бөлісті. Мәселен, биыл 10 мектептің құрылысы басталады. Оның үшеуі республикалық, өзгесі жергілікті бюджет есебінен салынады. Ал спортшыларға Риода өтетін олимпиадаға 3 лицензия алу тапсырылды. Ақтөбеде гір көтеруден әлем чемпионаты өтеді. 2015 жылы атқарылған жұмыс пен осы жылдың жоспарын облыс әкімі Бердібек Сапарбаев қағаздан оқып тұрмады. Халықпен еркін әңгімелесті. Тағы бір ерекшелігі 12 аудан онлайн тәртіпте байланысқа қосылып, тұрғындар сұрақ қойды. Ал спорт кешенінде 8 микрофон орнатылды. Сұрақ қою кезегін облыстық мәслихат хатшысы Сәния Қалдығұлова анықтады. Алғашқы екі сұрақты Әйтеке би мен Байғанин аудандарының бұрынғы әкімдері, қазіргі зейнеткерлер қойды. Облыс әкімінің есеп беру кездесуі 3 сағатқа созылды. Елдің қамы мен жеке бастың мәселесі қатар көтерілді. Өңірдің дамуы мен жыл жоспары туралы толығырақ жұма күні тұжырымда айтатын боламыз. Алтынай Сағындықов, Алексей Оразов, Тәулік. Қалалық төтенше жағдайлар басқармасының мамандары су тасқынның алдын алу шараларын бастап кетті. Құтқарушылар ақтөбеліктерге көктемнің ерте келетінін ескертіп, ауылларындағы қарды шығарудың қамына кірісуді сұрайды. Мамандар ауылдық жерлерді су басу қаупі жоғары дейді. Биыл көктем ерте келеді, қатты аяз болмайды. Төтенше жағдайдың алдын алу мақсатында қазір қала көшелері мен ауылдық жерлерді қардан тазарту жұмыстары жүріп жатыр. Дегенмен мамандар қала ішіне қарағанда ауылдарды су басу қаупі жоғары екендігін айтады. Ақтөбеліктерге аулаларындағы қарды шығаруды кейінге шегермей, осы бастан сыртта тасу керек екенін ескертеді. Кемелер мен қала тұрғындарға аулаларыңызды қардан тазартып, белгіленген жерге шығаруды ұсынамыз. Үйге іргелес орналасқан каналдар мен құбырларды қар мен қоқыстардан тазартып, еріген қар судың ағып кетуіне мүмкіндік жасауды қолға алу керек. Мамандар соңғы рет 1988 жылы осындай ауа райы болды деп отыр. Құтқарушылар қазір тұрғындарды су тасу қаупі төнген кезде жасалатын іс-әрекеттермен таныстырып жүр. Оған қоса азаматтық қорғау органдары мен қалалық әкімдік өкілдері су тасқынына қарсы бірқатар шараларды бастаған. Гидротехникалық ғимараттардың жағдайлары мен жағалаулар бақылауға алынған. Су тасу кезінде іс-қимыл, сонымен қатар эвакуациялы тәртібін Ақтөбе қаласының төтенше жағдайлар департаментінің сайтынан таба аласыздар. Су басы қаупы туралы ақпараттар сіздер радио, теледидар арқылы, сонымен қатар бақ және аула аралау арқылы хабарлардан боласыздар. Егер қызыл су жақындап, қауіпсіз жерге көшуге дайындық басталғанда кез келген тұрғын өзімен бірге қажетті құжаттары мен киім-кешек, дәрі-дәрмектерін дайындап қоюы қажет. Бірнеше күнге жететін азық-түлікті де ұмытпаған абзал. Әсел Салимова, Жаслан Жұбай, Тәулік. Заңсыз ағаш кесіп аң аулағандар ұсталды. Облыста 15-21 ақпан аралығында өткен прожектор алдын алу шарасы кезінде 40-тан астам мобильді топ бақылауды күшейтті. Нәтижесінде 80-нен астам заң бұзушылық анықталып, қылмыстық іс қозғалды. 7 қылмыстық іс қозғалып, бір дерек бойынша Қазақстан Республикасы заңсыз аңшылық жасаған үшін 337 бабы бойынша, сонымен қатар ағаштар мен бұталарды заңсыз шабу дерегі бойынша 6 дерегі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 340 бабы бойынша. Сонымен қатар 71 дерек бойынша жалпы көлемі 500 мыңға жуық теңге айыппұл салынды. Хабарымызды жалғастырамыз. Мемлекеттік қызмет істері министрлігінің Ақтөбедегі департаментінде кеңес беру телефондары іске қосылды. Облыстың кез келген тұрғыны хабарласы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл, мемлекеттік қызметке орналасу, басқа да сұрақтар бойынша толық жауап ала алады. Мемлекеттік қызметті өткеру мәселелері бойынша 78-83-05 телефонына, әдеп кодексін сақтау мәселелері бойынша 78-83-27 телефонына, мемлекеттік қызметтер көрсету бойынша 78-83-01 телефонына, сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл мәселелері бойынша 78-83-31 телефондарына хабарласуға болады.
Ерлер арасында бедеулік пен простат дерті көбейіп барады. Елімізде сүт безі обырынан көз жұмған әйелдерге қарағанда простат індетінен қайтыс болған ер адамдар саны екі есе көп. Бұған ер адамдардың өз денсаулығына немқұрайлы қарауы себеп дейді дәрігерлер. Тек біздің ерлердің өмір сүру ұзақтығы 10%-ға төмен әйелдерге қарағанда. Және осы соңғы 5 жылдың деректеріне сүйенсек, онда ерлердегі простата обыры ауруының салдарынан болатын өлім жағдайы әйелдердің сүт безі обыры ауруының өлім жағдайына қарағанда екі есе өсті. Сондықтан да осы аурулардың алдын алу үшін және ер адамдарды біздің облыстың ер адамдарына консультативтік көмек беру үшін осы акция ұйымдастыру. Акцияның мақсаты ондағы халықты, облыстағы ер адамдарды ақпараттандыру. Бүгін Арасан Ақтөбе жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің мамандары облыстық төтенше жағдайлар департаментінің өрт сөндіру және авариялық құтқару жұмыстары қызметіне барды. Құтқарушылардың денсаулығын тексерді. Бір сағат ішінде 40 азамат қан қысымын өлшетіп, салмағы мен қан құрамындағы қант мөлшерін анықтады. Дәрігерлер жүректің ишемиялық сырқаты мен қант диабет ауруына ер адамдардың нәзік жандыларға қарағанда 6 есе жиі шалдығатынын айтады. Қала мектептерінің мерген қыздар арасынан бүгін республикалық мерген ару 2016 жарысына аттанатын үздіктері таңдалды. Қарағанды қаласында өтетін сайыста 4 қыз Ақтөбенің намысын қорғау тиіс. Қалалық жарысты Әлия Молдағұлованың облыстық мемориалды музейі ұйымдастырды. Жарыс тәуелсіздіктің 25 жылдығына арналды. Бұл қыздар шеттерінен құралайды көзге атқан мерген қала мектептерінің жоғарғы класс оқушылары. Қыз балаға тән емес спортты таңдауларына әрқайсының әртүрлі себебі бар. Бірі терге алғаш барғаннан нысана көздеуге құштар, енді бірі алғашқы әскери дайындық пәнде өзінің мерген бола алатын білген. Келесілері Ұлы Отан соғысына қатысқан аталарының жолын қуған. Атам Ұлы Отан соғысының ардагері болып, сон жол атқыш снайпер болған, сон жолын қуып, атуға осы 3-ші жыл қатысып келе жатырмын. Көптеген жетістіктерге жетіп жатырмын. 3 жыл мерген оқушы 2015-2016 жүлделі орындарға ие болып жатырмыз. Мерген ару сайысы 2003 жылдан бері дәстүрлі түрде ұйымдастырылып келеді. Оны өткізуді Кеңес одағының батыры Әлия Молдағұлованың облыстық мемориалды музейі мойнына алған. Биылғы жарыс ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына арналды. Қаладағы барлық 63 мектептің оқушылары қатыстырылады бүгін. Қыз балалардың дайындығы жоғары өте. Осыған дейін біз қыз балалардың арасында іріктеу сайысын өткізген болатынбыз. Жалпы 4 қыз бала күні ертең 25 ақпан күні республикалық жарысқа аттанады, Қарағанды қаласында өтетін. Нысана көздеген қыздар арасынан командалық және жеке біріншілік жеңімпаздар анықталды. Бұл сайыстың көздегені бірінен екіншісіне жолдама алу емес. Бастысы жастарды жауаптылыққа, тәртіпті болуға тәрбиелеу, әскери спорттық бағытты жетілдіру. Айман Болатқызы, Сергей Калашников, Тәулік. Өткен күннің басты жаңалықтары осындай. Сау болыңыздар.